Кеште болса марапат иесін тапты. Қарағанды облыстық ардагерлер кеңесі алқалы жиын өткізді. Онда соғысқа қатысып марқұм болғандардың туыстарына әскери награданың куәліктері табысталды. Аманжол Бұқарбаев және Алшынбай Тасболат Ұлы Отан соғысының қаһармандары. Ұлы жеңіске 75 жыл толса, өз марапаттарын елшілік арқылы Ресей мемлекетінен енді ғана алып жатқан ерлер бар. Жинақталған тың деректердің арқасында облыстық ардагерлер кеңесі дәстүрлі түрде жиын өткізді. Кездесуге майдангер батырлардың балалары мен немерелері шақыртып алған. Ендігі уақытта барлық құжаттар туысқандардың қолына табысталды. Аманжол Бұқарбаевтың отбасына Ұлы Отан соғысының бірінші деңгейлі төсбелгісін растайтын куәлік берілсе, Алшынбай Тасболатовтың жақындарына қызыл ту ордені табысталды. Бұл кісінің ерлігі жөндегі Ұлы Отан соғысы орденінің бірінші дәрежесімен марапатталған жөнде біз былтыр ғана білдік. Өйткені оны Ресей қорғаныс министрлігінің память народа деген сайтынан біздің жерлесіміз, туысымыз Сәлижан Садықов деген ағамыз тауып алған болатын. Аманжол Бұқарбаев соғысқа дейін Қарағанды қаласында нөмір 19 мектептің басшысы қызметін атқарған. Кейін Қарқаралы ауданына білім бөліміне ауыстырады. Кіші қызының 10 айлық кезінде майдан шебіне барып танк командирі болады. Танкты өртеген уақытта лейтенант Бұқарбаев жау қолына берілгенше өлімді дұрыс көрген. Ал Алшынбай Тасболатов соғысқа дейін мұғалім болған. Кіші лейтенант 37-ші атқыштар полкі взвод командирі ұрыс кезінде оң аяғынан жарақат алған. Ауыр халіне қарамастан қатардағы жауынгерлермен бірге ұрысқа қатысты. Кейін үстісі жоғалып кеткен. Бұл кітаптың ішінде 70 о кезде арамызда жүрген 70 соғыс ардагерінің ерліктері көрсетілген. Біраз тыл еңбеккерлерінің өмірбаяны көрсетілген. Оған қоса осы біздің Қарағанды облысының әлеуметтік экономикалық дамуына зор үлес қосқан ағаларымыз. Еңбегі аталып өтті. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай ардагерлер кеңесі соғыс қаһармандары мен тылда еңбек еткендерге арнап кітап шығарды. Жинақта кеңес одағының батырларының өмірбаяны жазылған. Бүгінгі ұрпақ батыр бабасының дастанға пара-пар өмір жолын білсін деген мақсатта облыстық білім кеңесіне табыстадым. Оған қоса жинақ майданда қайтыс болған батырлардың балаларына берілді. Ақсәуле Селхан, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-арна.